Мен Көпбергенов Ержан Үсенұлы, Гринбас компаниясында колонна басшысы болып қызмет атқарамын. Біз осы мынау жолсерік дейміз ғой, кондукторларға айына екі рет тренинг өткізіп тұрамыз. Ол біздің тренингке жаңағы психолог мамандарда кеп қатысады. Ол мынау жаңағы көшедегі этика, эстетика жайында жалпы сабақ өтіледі. Ол мен өзім сенімдімін, өзімнің менің кондукторларым ол біреудің жеке құқығын таптап не болмаса жаңағы, ал бізге бұл заң уже шығып қойған. Көп балалы аналардың жаңағы алтын алқа, күміс алқа бар, тегін жүрудің бәрі бізге шығып қойған. Олардың барлығы. Жалпы сіздерде қанша Гринбас бағытында қандай автобустар жүреді, қандай маршруттар? Бізде 9 бағыт жүреді. Қандай? 74, 27, 35, 19, 135, 92, 12, 84, иә. Просто ол апай айтып отыр, басқа автобустарға мінгізеді деді да? Басқа кондукторлар түсіп, жаңағыдай коляскаңды көтерсет. Именно осы 135-ті бірінші емес, бірнеше рет қайталанып отыр дейді. Ондай болуы мүмкін емес. Бізде бұл коляскамен күнделікті кездесу жатқан жағдай. Ол жиналмалы коляскалар болатын болса, жинап мінгізеді, ол жиналмайтын коляска болатын болса, ішіне кіргізіп бір орынға жайғастырылады. Жиналмайтын болса, жаңағыдай бір орын тауып жайғастырылады, иә.